армысыз көрермен, бірінші қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қарағанды облысының бірнеше қала мен елді мекені 4 күннен кейін басталатын. Жылу маусымына дайын емес, кейбір жылыту қазандықтарында жөндеу әлі бітпеген. Аймағымызда еңбек құлдығына жегілген азамат бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Бокстан әлем чемпионатының қола жүлдегері Абылайхан Жүсіпов жерлестерімен кездесті. Қарағанды облысының бірнеше қала мен елді мекені 4 күннен кейін басталатын жылу маусымына дайын емес. Кейбір жылыту қазандықтарында жөндеу әлі бітпеген. Бірінші кезекте осыдан 2 жыл бұрын 9 адамның өмірі қиылған Шахан елді мекені тұр. Дегенмен шенеуніктер биыл халық тоңбайды, көмірден қысылмайды деп отыр. Тіпті биыл қара суық ерте басталатынын біліп, жылу жүйесін ерте бастадық деп Жаханға жар салып отыр. Сегодня завершили все плановые работы на 100%. Бұл күні кеше Қарағанды қаласы әкімі Нұрлан Әубәкіровтің жаңа облыс басшысына жылу маусымына дайынбыз деп сүйіншілеп берген есебі. Баяндамасына қарағанда, аймақтағы көпқабатты үйлер мен әлеуметтік нысандар қысқа сақадай сай. Жылу қазандықтары қытымыр аяздарға төтеп бере алады дейді шенеуніктер. Тіпті жылу жүйесін 4 күннен кейін қосуға дайын екен. Барлық жұмыстар жоспарға сай жүргізілуде. Уақытымен. Ауа райына байланысты биыл жылу 1-ші қазаннан емес, 28-ші қыркүйектен бастап қосылады. Бірақ билік өкілдерінің қадағалау тобы кейбір қалаларды тасадан тыс қалдырған сыңайлы. Өйткені Шахтинск қаласында 15-ке жуық екі қабатты тұрғыны орталықтандырылған жылу жүйесіне әлі қосылмаған. Расширитель қайнағанда екі бала шошиды, тарс тұрс етеді. И көмірді сатып алғанда мақтап сатады, есі де болмайды, не түтін шықпайды деп. Бір шелек саласың, түтін шыққанда бүгін тесік үйді ремонт жасайсың, патологика бағына ағартып жуып қойесің, өзің үшін істейсің ғой, балалар үшін таза болғанда. Бәрі қап-қара түтін болады. Ширек ғасырдан бері пешпен жан бағып отырған жұрт 9 адамның өмірі қиылған Шахандағы жағдай басымызға келеме деп қорқат. Шахандағы жылыту мәселесі толықтай шешілмеген. 2 миллиард теңге бөлінген жылыту қазандығының құрылысы бір жылдан кейін ғана аяқталады дейді. Қазір елді мекендегі 117 тұрғын үйдің 21-і ғана орталық жылу жүйесіне қосылған. Ал қалған көп қабатты үйдің жұрты бастарын қатерге тігіп шағын пештермен жылынып келеді екен. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин. Бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда еңбек құлдығына жегілген азамат бойынша тергеу жұмыстар жүргізілуде. Облыстық полиция департаментінің баспасөз хатшылығы 59 жастағы ер адамның құлдықтан босатылғанын мәлімдеді. Бүгінде облыста стоп-трафик жедел алдын алу шарасы жүргізілуде. Шараясында Ақтоғай ауданында қыстақта полицейлер 59 жастағы ер адамды заңсыз күштеп жұмысқа жеккен жағдайды анықтады. Ол 3 жыл фермерде тегін жұмыс істеген. Құлдықтан босаған азамат полицейлерге рахмет айтты. Хочу поблагодарить сотрудников полиции. Полиция қызметкерлеріне алғыс айтамын. Олар менің қыстақтан босап, қаладағы үйіме қайтуыма көмектесті. Мен онда 3 жыл болдым. Соңғы жылдар тіпті жақындары мен туысқандарыма хабарласуға да мүмкіндік бермеді. Басында полицейлерге сенбеп едім. Енді алғыстан басқа айтарым жоқ. Бүгінде қыстағы ес тергеліп тексерілуде. Полицияның жұмыс жүргізуі нәтижесінде айыпкер өз кінәсін мойындаған. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 126-шы бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ішкі істер министрлігі елімізде құлдыққа жегілген жағдайларды қатаң бақылауға алған. Министрліктің тапсырмасы бойынша бүгінде өңірде қыстақтарға полицейлер рейд жүргізуде. Тәртіп сақшылары азаматтарға таныс емес адамдармен алкогольді ішімдік ішпеуге, құжаттарын бөтен адамға бермеуге, егер де бір жаққа жұмысқа баратын болса, туысқандарына хабарлауды ескертеді. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шаһарда бірнеше көлік бағыттары салынуда. Жалпы биыл жол жөндеуге облыстық және қалалық бюджеттен 3 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Сондай қарағандылық сот 7 мердігерге бұзылған жолдарды қалпына келтіру туралы шешім шығарды. Қала әкімдігінде өткен аппараттық жиында автокөлік жолдарының мәселесі қаралды.
Ағымдағы жылдың 17 шілдесінде Қарағанды қалалық мәслихатының депутаттары бірнеше жыл бұрын жөнделген жолдарға рейд жүргізген болатын. Халық қалаулары тарапынан мердігерлердің жұмысына ескерту мен сыни пікірлер айтылды. Сонда коммуналдық шаруашылық бөлімінің өкілдері мердігерлерді сот істері күтіп отырғанын жеткізген еді. Кепілдік міндеттемелерін орындамаған үшін Нью-Дор Строй жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Санапова жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Қазақ жол 2050 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Сапа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Жол Строй, Матан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Еуразия жолдар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі және Жібек жолы Елтыды жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мердігерлік ұйымдарына қатысты сотқа талап арыз берілді. Сот шешімімен мердігер ұйымдар анықталған ескертулер жоюға міндетті. Ағымдағы жылы 17 жол учаскесі орташа жөндеуден өтпек, оның жалпы ұзындығы 27 шақырымды құрайды. Бүгінгі таңда 15 учаскеде жұмыс толықтай аяқталған. Сондай-ақ жолдың өткізу қабілетін арттыру және экологиялық жағдайды жақсарту мақсатында Тәтімбет көшесінен басталатын М14 құрылысын қайта құру бойынша жобалық сметалық құжаттар жасалды. Бұдан бөлек 14-ші ықшам ауданында автовокзалдан республикалық маңызы бар Восточный жолына дейінгі жалпы ұзындығы 5 шақырым болатын айналма жол құрылысы басталды. Бұл мақсат та 155 миллион теңге бөлінген. Основная дорога для проезда транзитного транспорта. Саран тас жолынан Тәттімбет көшесіне дейінгі 7 желіге күрделі жөндеу жобасы жасалды. Жоба солтүстік шығыс айналма жолының құрылысы аяқталғаннан кейін жүзеге асырыла бастайды. Шағар басшысы Нұрлан Әубәкіров Карл Маркс Магнитогорская көшесінің бойындағы автомобиль жолын қайта құру жобасына ерекше назар аударды. Бүгінде мердігер анықталып, рұқсаттық құжаттамалар мен инженерлік геодезиялық жұмыстар дайындалуда. Бұл әлеуметтік маңызы бар жоба. Жол 150 мыңнан астам адам тұратын Майқұдықты қаланың орталық бөлігімен байланыстырар. 134 есептік орам жол құрылысы да қала үшін үлкен маңызға ие. Таяу уақытта көтерме логистикалық орталық жұмыс істей бастайды. Оған әртүрлі аймақтардан өнімдер әкелінеді. Сондықтан жол керек. Сондай құрылысшылар мен Шахтер даңғылының қиылысы 26 қыркүйектен кейін ашылады деп жоспарлануда. Естеріңізге сала кетсе, құрылысшылар даңғылындағы жол күрделі жөндеуден ағымдағы жылдың мамыр айында басталған. Қайта құру құны 1,9 миллиард теңгені құрайды. Айжырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарттар күні қарсаңында Қарағанды қалалық үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімі қарияларға мейрамханада дастархан жайды. Аталмыш мекеме қаламыздағы жалғыз басты санатындағы жалпы саны 720 егде жастағы адамға қызмет көрсетеді. Қарағанды қалалық үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімі 70 жалғызбасты қарияны мейрамханада қонақ қылды. Аталмыш мекеме демеушілердің көмегімен зейнетақысы аз, сыртқа шыға алмайтын егде жастағыларға азық-түлік жеткізіп берді. Қалалық бөлімдегі 130 маман 720 жалғызбасты қарияға қызмет жасайды. Қарағанды қаласының үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімшесі және Қарағанды қаласының әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мемлекеттік мекемесі тарапынан әлеуметтік қызметкерлер бөлінген. Бұл кісілер аптасына 2 рет барады. 8 қызмет көрсетіледі бұл кісілерге. Стандарт бойынша жұмыс жасаймыз. Сол стандарт бойынша белгіленген тәртіппен 8 қызмет көрсетіледі. Төлеухан Исабаев жалғызбасты қария зейнеткер. 1986 жылдан бері қалада тұрып, зауытта жұмыс істеген. Мұндай шаралар қариялардың бір-бірімен танысып, әңгімелесуге уақытын өткізуге септігін тигізеді дейді. Бұл кісі де үйде әлеуметтік көмек көрсету мекемесінен жәрдем алады. Енді қарттар күнімен бәрін құттықтаймын мына елдерді. Пенсионер қарттар күні құттықтаймын. Оларға бастарнамандық, дендері саулық тілеймін және бақытты болуға тілектеспін. Бірнеше жыл еңбегімізді тілегіміз, алғыс айтамыз, тілектеспін бәріне, бәрі бақытты болсын және дендері сау, бастары аман болуға тілектеспін. Үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімі тек 720 адамға ғана қызмет жасайды. Ал қаладағы жалғызбасты адамдардың саны одан асып кетсе кезекке тұрады. Негізінен қариялардың тұрмысы қиындау болса, қарттар үйіне барады. Алайда жыл сайын көмек алатын жалғызбасты қарттар көбейіп келеді дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
аймағымызда өлкетану, көркем және сәнді қолданбалы балалар шығармашылығының байқау өтуде. Сырттай іріктеу кезеңінде таңдалып алынған жұмыстар облыстық бейнелі өнері музейінде ұйымдастырылған көрмеге қойылып, көпшіліктің назарына ұсынылды. Биылғы жылы өнер бәйгесіне 100-ден астам үміткер қатысып отыр. Жоба рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында ұйымдастырылды. Алтын қазына және шеберлер қаласы көрме байқауын облыстық білім басқармасының сарарқа дарыны балаларға қосымша білім беру орталығы ұйымдастырып отыр. Жоба мақсаты оқушылардың көркем шығармашылық қабілеттерін дамыту. Байқауда Бұқар Жырау, Жанарқа аудандары мен Қарағанды, Теміртау, Саран қалаларынан жиналған жасөспірімдер бақ сынасады. Цель конкурса является развитие декоративно-прикладного искусства художества. Байқаудың мақсаты Қарағанды қаласы және аймақтардағы оқушыларды мәдени құндылықтарға араластыру. Байқау 4-ші жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Жылдан жылға жұмыстар саны артып келеді. Аталмыш байқау 11-16 жас аралығындағы жасөспірімдер арасында өтіп жатыр. Балалар туындысы қазылар алқасына ұсынылып, әр номинация бойынша іріктеліп, марапатталады. Ұйымдастырушылардың сөзінше, биыл қызықты әрі сапалы жұмыстар ұсынылған. Облыстық байқауға 100-ден аса жұмыстар қабылданды оқушылардың. Жылда өтетін байқауға биыл ерекше жұмыстар саны жағынан көбірек болып отыр. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтіп жатқан көрме бір аптаға жоқ уақытты қамтиды. Бір айта кетерлігі үздік деп танылған жұмыс республикаға жолдам алады. Аталмыш байқау 1-3 қараша аралығында Шымкент қаласында өтеді. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бокстан әлем чемпионатының қола жүлдегері Аблайхан Жүсіпов жерлестермен кездесті. Қарағандылық спортшы Ресейдің Екатеринбург қаласында өткен әлемдік сынның жартылай финалында Қазақстан қоржынына 4-ші қола медаль салды. Еске сала кетсек, Аблайхан Жүсіпов ресейлік боксшы Андрей Замковойға есе жіберген болатын. Жерлесіміз бәсекеге толы жекпе-жектің қалай өткені туралы баспасөз конференцияда айтып берді. 20-шы 42 күні 69 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен жерлесіміз ресейлік боксшы Андрей Замковоймен қолғап түйістірген болатын. Жекпе-жекте қос қарсылас тартысты бәсеке көрсетті. Бір-біріне жұмсаған соққыларды дәл тиіп жатты. Аблайхан өзінен 10 жас үлкен ресейлік былғары қолғап шеберінің осал тұсын табуға барынша тырысты. Дегенмен төрешілер жеңісті Андрей Замковойға берді. Бүгінгі басқосуда Абай бокс мектебінің түлегі өзін артынан еріп келе жатқан болашақ спорт спортшылардың сұрақтарына жауап беріп, байрақты бәсеке үлкен сынақ әрі тәжірибе болғанын тілге тиек етті. Сондай-ақ жартылай финалға Серік Сәпиев келіп, бауырына ақыл кеңесін айтып сәттілік тілеген. Болашақ жарыстарда бұл жігітпен әлі талай кездесетініме сенімдімін. Өзіме жақсы сабақ болды. Алдағы күндері жаңағы жекпе-жекті қарап, қате кемшіліктерді ағыбап келемен талдап қараймыз. Жартылай финалдың алдында бір күн демалыс болды. Сол күн жаттығудың алдында да келіп, өзінің білетін заттарын және де өзі қолданған тәсілдерін көрсетті. Жалпы қазақ боксшыларының еншісінде бір алтын, бір күміш және 4 қола медаль бар. Жалпы командалық есепте біздің құрама 3-ші орынды еленді. Биылғы әлем біріншілігінде Айба мен Халықаралық Олимпиада комитеті келісімге келмегендіктен лицензия болмаған. Бірақ ендігі жылы күншығыс елінде болатын лицензиялық әлем чемпионатын жарысына дайындық қарқынды жүрмек. Бокстан Қазақстан ұлттық құрамасының бас бапкері Ғалымбек Кенжебаев әлем додасы басқа мемлекетте өтсе, Аблайханға алтын әбден мүмкін екен айтады. Жекпе-жек өте тартымды болды. Есебі былай тенде-тенде айтуға болады. Біраз біздің спортшымыз оған ұтылған жоқ та айтуға болады. Бірақ Ресейде жарыс болғаннан кейін басқа мемлекетте өсе бізге де беруге болушы еді. Енді февраль айында, ендігі жылы Қытайда, Ухань қаласында лицензиялық жарыс өтеді. Осы азиатский континенттің сол жарыста лицензияларға таласады.
Аблайхан Жүсіпов 1997 жылы Қарағанды облысында дүниеге келген. Бұған дейін 2017 жылы әлем чемпионатында қола, Азия чемпионатында күміш жүлдегер атанған. Ол 69 келіде биылғы әлем чемпионатын 1-16 финалдық сатысынан бастап, онда тайландтық Витучай Масухты тізе бүктірді. Одан кейін 1-8 финалда германиялық Ник Бурды женді. Ширек финалда Доминикан Республикасынан келген Эмилиано Поланкадан басым түсті. Әжіркін Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. 1-ші Қарағанды қосулы болсын. Келесі эфирде жүздескенше.